Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Синявинсіндегі даудамай, бір жыл бұрын орын алған қылмыстың соңы үш полиция қызметкерінің бас бостандығынан айырылумен біткен. Алайда берілген үкіммен айыпталғандардың туыстары келіспей отыр. Қарағандыдағы Ұлытау ауданында құрылысшылар жаппай төбелесті. Қақтығыс салдарынан 6 адам Жезқазған қаласындағы ауруханалардың біріне жеткізілген. Қарағандыда 2 миллиард теңге көлемінде пара алды деп айыпталып отырған Серік Ахметов ісіне қатысты зардап шеккендерден жауап алынып жатыр. Бүгінгі сот отырысында қорғаушылар Исламхан Есенбаевқа бірнеше шағым хаттарын түсірді. Синявинсіндегі даудамай бір жыл бұрын орын алған қылмыстың соңы үш полиция қызметкерінің бас бостандығынан айырылуымен біткен. Алайда берілген үкіммен айыпталғандардың туыстары келіспей отыр. Былыққа батқан істің мән-жайына қанығу үшін біздің тілшілер Нұра ауданына барған болатын. Оқиға Ахмет ауылында болған. Жәбірленуші Синявин Николай есімді азамат үш полиция қызметкері бірігіп мені соққыға жықты деп шағым түсірген. Бұл жайт бойынша қылмыстық іс қозғалып, үш жігіт алдын ала келісім бойынша топ болып адам азаптады деген айыппен үш жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шыққан. Алайда айыпталғандардың туыстары бұл істің қасақана ойластырылғандығын айтады. Ал мынау жағдай болған, осы мынау орын алған жағдайда жазасыз кетіп тұрған жағдайында ол бала ол уақытта болғанда жоқ. Ауылымыздан бір тәртіп бұзушы шығып, соны именно сол күні Нұралы Киевке алып кеткен болатынды. 5-тен 20 минут кеткенде ол мазбандапты, тәтешкеге айтты, мен кешірек келем деп. Өзі келерді айтады, баланың тәртіптілі ғой, тәте мен сізге маяк тастайым, қорықпамаңыз деп. Сөйтіп келеді түнге, үйіне де бармайды жаңағыдай. Сол күні соны жаңа тәртіп бұзушымен кеткен Киевкаға. Бұл осы оқиға мына Ахмет ауылында болып жатқанда ол бала именно Нұралы Мұстапа ұлы Киевкада болды. Прокурор тарапынан қысым көрдім деп отырған Әсет Төкеевтен куәгер ретінде жауап алыныпты. Оның сөзіне сенсек, оған қысым көрсетіп сот отырысында жәбірленгендердің қатарына қосып жіберген. Алайда ол, бұл іске менің мүлдем қатысым жоқ деп айтады. Менен куәгер ретінде жауап алды, ал сотта мені жәбірленуші ретінде көрсетті. Нені негізге алып жәбірленуші ретінде жауап алғандарын олар маған түсіндіргенде жоқ. Қол қойсаң да қоймасаң да бәрібір бізге нақты шешім керек. Біз оларды міндетті түрде түрмеге отырғызамыз деді. Қол қоймаймын десем де олар маған үш жол қалдырып қол қой деп қысты. Мен еріксіз қол қойдым. Бұл оқиға бойынша өзін жәбір көрдім деп таныстырған Владимир Кузьмичтің сөзіне сенсек, ол болған оқиға күні Синявинге жақын маңдағы Майоровка елді мекеніне жеткізіп салуын өтінген. Синявиннің арақа сылқия тойып алғанын көрген ол ауылына жаяу тартқан. Владимирдің сөзіне сенсек, Синявин оны жолда соққыға жығып 25 000 теңге көлемінде болған қаражатымен анасының туған күніне арнап алған сыйлықтарын тартып алған. Содан жолай көлікке мініп көрген жәбір туралы анасына айтқан. Арада 2 күн өткен соң ғана полиция бөлімшесіне барып арыз түсірген. Ол арызы осы күнге дейін аяқсыз қалып келе жатқанын айтып отыр. Тіпті Николай Синявин оны полицейлердің соққыға жыққанын көрді деп айтқан. Қылмыскерлер бостандықта жүр. Мені әлі күнге шейін оған жала жапты деп кінәлап жатыр. Әділдік қайда? Айыпталғандардың не үшін соттап жібергенін түсінбеймін. Мен оларды тіпті танымаймын және мен оларға жолыққан жоқпын. Тұрғындардың сөзіне қарағанда айыпталған учаскелік инспекторлар оқиға болған уақытта Ахмет ауылында болмаған көрінеді. Тергеу барысында дәлелдердің растығын анықтау үшін медициналық сараптама жүргізілген. Оның нәтижесінде қысым көрсеткендігі табылмаған дейді. Тұрғындар алдын ала тергеу жұмыстарына жауап бергендер бұл істің ұзаққа созылғандығын және оларды нақақтан нақақ соттап жіберді дейді. Аталған іс бойынша сот отырысы бірнеше мәрте өткен. Тіпті бір отырысында жәбірленуші арызын қайталып, істі жабуға талпынған көрінеді. Алайда істің қолға алынып, қайта жанданғанына айыпталғандардың туыстары таң қалып отыр. 22 жылдығына Қарағанды облыстық Нұра аудандық соты мен Таңсықбаев Байтілеу Бегімбаевтың істері бойынша үкім шығарылды. Үкім бойынша қайтадан шағым түсіруге мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар 11 тамыз күні айыптаушылардың қорғаушысы атынан Нұра аудандық сотына апелляциялық шағым түсті. Сотталған үшеуде учаскелік инспекторлар 27 жастағы лейтенант Нұралы Бегімбаев Майоровка селосында, 31 жастағы капитан Мақсат Байтілеу Ахмет ауылында, ал 37 жастағы майор Берік Таңсықбаев Шахтер селосында қызмет істеп келген. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы Ұлытау ауданында құрылысшылар жаппай төбелесті. Қақтығыс салдарынан 6 адам Жезқазған қаласындағы ауруханалардың біріне жеткізілген. Абырой болғанда жұдырықтасқандардың барлығы жеңіл жарақат алған. Бәрі түгелдей 6 адам деді. Сол Қарсақбайға дейін жеткізіп, Байконур ма, сол жерден Қарсақбайдың скорый қарсы алған. Сосын скорыймен больницаға түгелдей жеткіздік деді. Участковый бар. Ауылдың. Ешқандай қатты
ауыр жарақат неткен іштеңесі. Жаппай төбелес осыдан екі күн бұрын Ұлытау ауданының құрылыс нысандарының бірінде болған. Бір-бірінің жағасына жармасып, таяқпен аяусыз соққыға жығып жатқанда оларда ешкім тоқтата алмапты. Онға жуық апталдай азамат төбелесті өзара келісе алмай ашқаны белгілі болды. Қазір оқиғаға қатысты тергеу басталып, қылмыстық іс қозғалыпты. Қарағанды облысы Ұлытау ауданындағы болған жаппай төбелес фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы 3-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағандыда 2 миллиард теңге көлемінде пара алды деп айыпталып отырған Серік Ахметов ісіне қатысты зардап шеккендерден жауап алынып жатыр. Бүгінгі сот отырысында қорғаушылар Исламхан Есенбаевқа бірнеше шағым хаттарын түсірді. Будет видна реакция на поставленные вопросы, что поможет выбрать правильную тактику при допросе и таким образом в конечном счете будет способствовать объективному и полному исследованию обстоятельств дела. Если исходить из равенства сторон, что предусмотрено действующим законодательством, то почему бы трибуна? Кезекті сот отырысы Серік Ахметов қорғаушысының судьяға жазған арызынан басталды. Георгий Матвиенко, Исламхан Есенбаевтан куәгерлермен зардап шеккендердің судьяға ғана емес, залда отырған 50-ден астам адамға қарап жауап беруін сұрады. Осылайша адвокаттар жауап беру барысында олардың қимыл әрекетін бақыламақ. Если исходить из равенства сторон, что предусмотрено действующим законодательством, то почему бы трибуну не поставить рядом со столом прокурора? Благо место позволяет, я уже сейчас все это замираю. Либо почему бы не поставить трибуну спиной к трем прокурорам. Таким образом, находящиеся за ней путем поворота головы могут обращаться как к судье, так и к более чем 50 участникам процесса. Ну, при необходимости, раз вы действительно желаете видеть мимику, мы будем разрешать допрашивание, чтобы вам лицом поворачивался. Ал негізгі сот процестері басталысымен судьяны ауыстыруды сұраған Мирам Шаймерденов бүгін бұл өтінішін тағы білдірді. Бірақ осы жолы да Фемида өкілі қорғаушының шағым хатын қанағаттандырмады. Куәгерлерді сұрақ астына алуға кіріскен Есенбаев Евростандарт компаниясының бұрынғы қызметкерін шақырды. Мемлекеттік айыптаушылар Руслан Сыздықовтан тротуар жолдары зауытына Бауыржан Әбдішев пен оның орынбасарларының қатысын сұрады. Евростандартқа Бауыржан Әбдішевтің қандай қатысы бар екен мен білмеймін. Ол жайлы ештеңе айта алмаймын. Әбдішевпен көп хабарласпайтынмын. Бізге келіп тапсырма беріп кететін. Еске сала кетейік, ауданаралық сотында атышулы Серік Ахметов пен тағы 20 қарағандылық шенеунікке қатысты негізгі сот отырыстары осыдан екі апта бұрын басталған еді. Қазір ірі көлемде пара алды деп айыпталып жатқан күдіктілердің ісі бойынша куәгерлерден сұрақ алынып жатыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қаламызда Конституция күніне дайындық жұмыстары басталды. Аймақ басшысы қызметкерлерге мерекелік шараның мүлтіксіз өткізілуін қадағалауды тапсырды. Бұдан бөлек айтулы датаға тұспа-тұс келетін шахтерлар күні мен алғашқы қоңырау мерекесінде осыған орайластыруға жет екенін бас айтты. Не допустить при этом каких-то неожиданных Еліміз үшін аса маңызды ата заңымыздың 20 жылдық мерейтойы Қарағанды қаласында ерекше аталып өтілмек. Бұл күні 300-ге жуық іс-шаралар қатары жоспарланып отыр. Солардың бір қатары елімізге танымал тұлғалардың қатысуымен өтетін концерт болса, біразы ауыл шаруашылық жәрмеңкелері мен қайырымдылық акциялары түрінде ұйымдастырылмақ. Сондай-ақ біз қарағандылықтарымыз атты фестиваль мен кіші және орта бизнес нысандарының ашылуы да мерекеге сәйкестендірілмек. 30 тамыз күні орталық саябақта ата заңымыздың 20 жылдығына орайластырылған мерекелік концерт өтеді. Дәл осындай іс-шаралар қатары қалалар мен аудандарда да ұйымдастырылмақ. Әрі мереке аясында Қарағанды қаласының құрметті азаматы атағын алғандар марапатталады. Әзірге мерекеге жоспарланған дайындық шаралары қызу қарқынмен жүріп жатыр. Аймақ басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков 25 тамызға дейін барлық жұмыстардың аяқталуын тапсырды. Қала мен аудан әкімдері Конституцияның 20 жылдығына орай еңбек ұжымдарында ұйымдастырған мерекелік жиында мемлекеттің дамуына өзінің елеулі үлесін қосқан азаматтарды еңбек қызметі үшін көтермелеуді және салтанатты құрмет көрсетуді тапсырамын. Сонымен қатар бұл күні қала бойынша барлық сауда орындарында бағалар құны төмендейді. Оның үстіне тұрмысы төмен 14 мыңға жуық отбасыға материалдық және басқа да көмектер беріледі деп жоспарланып отыр.
Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббас, Бахтер Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар өткен жексенбі күні спорт мерекесін атап өтті. Орталық саябаққа жиналған қала тұрғындары жаппай жаттығу жасап, кәсіби спортшылардан тегін шеберлік сабағын алды. Бұдан бөлек бұл күні облысымызда спорттың дамуына үлес қосқан бірқатар азаматтар марапат иеленді. Шаһар басшысының қатысуымен өткен бұқаралық шара жайында келесі сюжетте. Борис Кривенконың жасы 65-те, зейнеткер ұстаз аптасына 2 күн 8-10 шақырым қашықты жүгіріп өтетін көрінеді. Қария спортты әдетке айналдырғаннан бері аз ауыратын болдым дейді. Өзін сергек сезініп, жүрек қысымы да қалпына келген. Спорт мерекесіне қатысуға келген зейнеткер салауатты өмір салтының беретін пайдасы мол екендігін айтады. Любой механизм, любой организм, адамда техника секілді, көп жұмыс істемесе, қимылдамаса даттан жарамсыз болып қалады. Сол себепті күніне кем дегенде 10000 қадам жасау керек, көп қимылдап, көп жүгіру керек. Сол кезде жүрек қағысы да сергектікке қалпына келеді. А сделайте на музыку погромче. Смотрите, какое желание у людей. Опа! Спорт мерекесіне жиналған қала тұрғындары үшін орталық саябақта әртүрлі сайыстар ұйымдастырылды. Қарағандылықтар биледі, секірді, бой жазу жаттығуларын жасады. Бұдан бөлек кәсіби спортшылардың ашық дайындықтарын тамашалап, шығыс жекпе-жегі шеберлерінің өнеріне баға берді. Шаһар басшысы да бұл күні қала тұрғындарымен бірге болды. Жиналғандарды мерекемен құттықтаған Нұрлан Әубәкіров кеншілер жері спорт саңлақтарына да бай екендігін тілге тиек етті. Халқымыз ежелден денсаулықтың қадірін және түсініп, оны басты байлыққа балаған. Барлық спортшыларға, бапкерлерге, ұйымдастырушылар мен спорт ардагерлеріне, жанкүйерлерге шын жүректен зор денсаулық, береке бірлік және Қарағанды қаласының абыройын асқақтататын жаңа жеңістер тілеймін. Жиын барысында облысымызда спорттың дамуына үлес қосып жүрген бірқатар тұлғалар марапатқа ие болды. Солардың қатарында аймағымыздың қазақша күрес федерациясы да бар. Бүгінгі күні қазақ күресі қарыштап дамып жатқандығы жасырын емес. Ұлттық спорттың имиджін көтеру мақсатында әлемдік деңгейдегі жарыстар ұйымдастырылды. Біздің облыстың балуандары да бұл додаларда жүлдесіз қалған емес. Спорт мерекесі жүгіру және футбол алаңдарында жалғасты. Дегенмен бұл күні денсаулығын қалпына келтіруге ұмтылғандардың қатары аз болды. Ардагер спортшылар мұны жастарымыздың ғаламтор мен әлеуметтік желілерге байланып қалғандығымен түсіндіреді. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаппасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. G-Time компаниясының әкімшілігі 3 жылдық мерейтойына орай қазақ эстрада жұлдыздарының қатысуымен Қарағанды қаласында алғаш рет конференциялық мереке ұйымдастырды. Жиынға компанияның миллионер атанған көшбасшылары мен жаңа әріптестері қатысты. Салтанатты шара барысында бизнес жобаның негізгі және VIP жоспарларын орындаған өкілдерге 1,5 миллиондық және 500 мыңдық ақша сертификаттары табыс етілді. Небары 3 жыл уақыт аралығында Алтын Уақыт компаниясы мақсаты мен мүддесіне заңды түрде аяқ баса отырып, мемлекетіміздің экономикасын өркендеуіне қомақты үлес қосты. Атап айтар болсақ, осынша серіктестерін тауар айналымы нәтижесінде еліміздің бюджетіне 192 миллионнан астам қаржы құйылды. Сонымен қатар G-Time ғаламтор әлеміндегі ресми компания ретінде бар халыққа танылды. Аталмыш компания өкілдігінен аймағымызға келгеніне аз уақыт өтсе де, үлкен жетістіктерге ие. Қазір кезде соңғы 5 айда осы Қарағанды қаласы бойынша компания аяққа тұрды деп айтсақ болады. Осы 5 ай ішінде біздің результаттар өте көп. Біздің компаниядан қазір кезде 14 миллионер шықты. Бүгінгі шара арнайы осы компанияның жаңа бір тауары сатылымға шықты нарыққа. Ол жаңа өзіміздің елімізде өндірілетін шунгит, яғни кремі болып табылады. G-Time жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде үш бағытта жұмыс жасап жатыр. Ол өндірістік бағыт, сату және қызмет көрсету бағыттары. Әлемде теңдесі жоқ ежелгі тау жынысы болып табылатын шунгит минералын қазақ жерінің қойнауынан табылуы еліміздің ертеңгі гүлденуіне үлкен септігін тигізбек. Және сол шунгит кенінен косметикалық және басқа да өнімдерді өндіруді қолға алған осы компания. Жарты жыл ішінде ғана компания өкілдері арасында 20-ға жуық миллионер шықты. Бұл жалғыздың ғана емес, ұжымдық жұмыстың нәтижесі дейді топ жетекшілері. Салтанатты шара барысында бизнес жобаның негізгі және VIP жоспарларын орындаған өкілдерге 1,5 миллиондық және 500 мыңдық ақша сертификаттар табыс етілді. Сертификат
Рыскүл Көкенова бүгінгі жиынға Жанарқа ауданынан келіп отыр. Алтай бұрын ғана компания әріптесі болған Рыскүл бүгін 500 мың теңге сертификатын иеленді. Кәсіпкердің негізгі қызметі есепші. Қосымша табыс көзі ретінде желілік компанияны таңдаған ол бүгінде үлкен табыс тауып үлгеріпті. Мен осыған дейін қаншама жерде банкте жұмыс істедім, жай жұмыстарда сен. Сонда біздің тіпті еңбек демалысымыздың ақысы бұндай сумаға жетпеген. Алтайда мен осындай суманы кеше ғана карточкама түстім, мысалы Народный банктің 450 мың теңге. Мына 500 мың сомадан компанияның тазалығы сол салық ұстап қалады 10%. Житайм компаниясы өз әріптесіне қаржылай тәуелсіздікпен қатар су жаңа автокөлік иеленуге мүмкіндік береді. Бүгін күні 200-ге жоқ адам компания арқылы жаңа Ford Focus көлігінің иегерлері атанды. Алдағы мақсаттар да айқын. Бұл жылжымалы мүлік пен зейнетақы бағдарламаларын жүзеге асыру. Житайм өнімдерінің түрлері үнемі жаңарып отырады. Отандық жасампаз компания әлем нарығында да мықтап орналасуды көздеп отыр. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаппасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Шахтер командасы оқжетпестен өресін асыра алмады. Қазақстан чемпионатының 23-ші тура аясында өткен матчта қарағандылық команда көкшетаулықтармен 0-0 есебімен тең түскен болатын. Таразы бас тең түскен ойында жерлестеріміз алғашқы минуттардан бастап өзінің қарқынын көрсете бастады. Алаң иелері 6-шы минуттақ тегеуірінді тартыс көрсетті. Ян Вашаглик сол жақ қапталдан Максим Фишевке доп шығарған, алайда оқжетпес қорғаушылары тосқауыл қоя білді. Одан кейін көкшетаулықтар да өз айласын асыруда аянып қалған жоқ. Сергей Гредин ойынның айып добы соғу аймағында Қуаныш Ермековтен айласын асыра алмады. 17-ші минутта қарағандылық жас шабуылшы Роман Мұртазаев фланктық шабуыл жасады. Көкшетаулықтардың бағына қарай доп қақпадан тыс кетті. Бірінші қауіпті шабуыл 21-ші минутта Шахтер қақпасы маңында жасалды. Грединнің Руслан Сақалбаевқа берген добын дұрыс пайдалана алмай мүмкіндікті жіберіп алды. Алғашқы таймның соңғы 10 минутында оқжетпестік Сақалбаев қауіпті соққылар төндірді. Бірақ Александр Мокин соққыларға тойтарыс бере отырып жиналған жұртшылықтың ризашылығына бөленді. Ойынның жақсы деңгейде өткенін және командалардың тең дәрежеде ойнағанын бапкерлер де айтты. Орын алып қалатын қиыншылықтар туралы да ой бөлісті Шахтер бапкері. Соңғы ойын қателеспесем 26 күн өтті. Мұнда өзіндік қиындықтар болды. Басты мәселе үйлесімнің жоқтығынан. Ойын екі жақ ішінде тең болды. Бір жерде біздікілер басымдық көрсетсе, енді бірде қарсы команда да басымдық көрсете білді. Қазақстан чемпионатының 23-ші тура аясында өткен матчқа кеншілер командасынан Алдин Джидич сары қағазды жиі алғанына байланысты және голландиялық жартылай қорғаушы Корнелис Убинг дайындық барысында жарақат алғанына байланысты ойынға қатыса алмады. Айта кетейік, жалпы командалық есепте жерлестеріміз 11-ші орында тұр. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дүйсенбіде айтар өзекті мәселелер осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.